Бәріңе сәлем, достар! Мемлекеттік сатып алу және Самұрық Қазына порталдарындағы тендерлерге қатысасыз ба? Керемет! Онлайн банкте цифрлық бланкілік тендерлік кепілдіктерді тез және оңай шығарыңыз. Ол үшін негізгі мәзірде «Өнімдер мен сервистер» бөліміне өтіңіз. Кепілдіктер экранның сол жақ блогында. Ары қарай «Цифрлық бланкірлік тендерлік кепілдіктерді шығару». Шарттармен танысыңыз және шығарылымды растаңыз. Порталды таңдаңыз және сатып алу нөмірін көрсетіңіз. Мәліметтер экранда автоматты түрде көрсетіледі. Лоттарды қосыңыз. Кепілдік пен комиссия сомасы банк тарифтеріне сәйкес жүйемен есептелетін болады. Комиссияны есептен шығару үшін шотты көрсетіңіз. Құжаттармен танысыңыз және келісіміңізді растаңыз. Өтінімге қол қойыңыз. Растайтын СМС кодын енгізіңіз. Өңдеуді күтіңіз. Құттықтаймыз! Сіздің өтінішіңіз мақұлданды. Сіз сондай-ақ сенімді нөмірге СМС хабарлама аласыз. Онлайн банк: сүйікті ісіңізге көбірек уақыт.